сізді құрметтейміз, сыйлаймыз. Құдайдың аты айтылып жатқанда, пайғамбар айтылып жатқан кезде, бірақ сіз одан биік емессіз ешқашан. Мен өзім өмір баянды айтайын деп жатқан жоқпын. Мен Рысмағамбеттің баласы, осы Аралда 10-ші мектепте оқып жүрген кезінде деп. Өмір баянды айтып жатсам, онда бөлек әңгіме. Ана жерде не? Пайғамбар айтылып жатыр ғой. Рамазан туралы айтылып жатыр. Құдайдың шариғаты айтылып жатыр. Қою керек ондайды. Міне көрдіңіз ба? Сонда Нұх пайғамбар 950 жыл қалай, мен миыма жетпейді ғой, қалай жынды болып кетпегенсің деп ертең кездессем сұрайын деп тұрмын мен ол кісіден. Жоқ, өзі 2-3 пайғамбар, 1-2 сахаба бар, сұрайтын нәрсем бар, мына жақта жауабын таба алмай жүрген. Ол кісілермен кездессем қоямын. Мұса пайғамбар бар, оған да сұрағым бар қоятын, 1-2 сұрағым бар. Сосын тағы 1-2 сахабалар бар. Сол Нұх пайғамбарға айтайын, сен қалай жүрдің, қалай біз өліп кете жатырмыз ғой. 3-4 жылдың ішінде ми деген атылып кете жатыр. Ана қараңыз, Нұх пайғамбарға инни дауту қауми лейлан ва нахара дейді. Раббым, мен түнде де күндіз де қауымымды шақырдым ғой дейді. Жасырын да, жария да шақырдым ғой дейді. Жеке де, көптеп де шақырдым ғой дейді қауымымды, қарасай. Вообще методика қалдырмаған ғой. Керісінше олар не істейтін еді дейді? Яғшауна сиябахум дейді. Киімдерін бүйтіп алып, Нұх келе жатыр деген сияқты. Уағыз айтады, надоел уже. Яджалуна асабиахум фи аданихим дейді. Вастағшау сиябахум дейді. Құлақтарына қолдарын тығып алады дейді. Нұх келе жатыр, Нұх келе жатыр, тыңдама, тыңдама. Семіп қаласың сөзіне, семіп қаласың дейді. Киімін жабады дейді. Вастакбару стикбару дейді. Тәкаппарлықтың шетіне жетті ғой ақыры дейді. Соңында Нұх пайғамбар, кім болса да ашуланады енді. Мен 950 жыл миым қатылдым деп. Соңында айтты ғой, ла елидуна илля каффар. Раббым, мыналарды құртпасаң, кәпірден басқа ештеңе тумайды мыналар деді ғой. Соңында топан су келді, дұрыс па? Нұх пайғамбар жұп-жұбымен барлық нәрсені алып, өзі де аман қалды. Баласы да кәпір болып кетті, әйелі де кәпір болып кетті. Енді сол пайғамбар шақырып алып тұр ғой Құдай тағала. Аманатты өтедің ба десе, өтеген жоқ деп, жаңа қауымы ше, өтеген жоқ деп. Көріп тұр ғой қақалатын. Тіл деген лапылдайтын сол ғой, көрдіңіз ба? Сол үшін Алла олардың аузына не ұрамыз біз дейді? Мөр ұрамыз дейді, печат. Ва тукаллимуна арджулухум ва айдихим бима кану яксибун дейді Ясин сүресінде Алла тағала. Олардың аяқтары менен қолдары сол кезде бізге дүниеде не істегендігі жайында айтып береді дейді. Мынаның бәрі сенікі деп жүрсің ба? Сатып кетеді мынаның бәрі ертең. Кімнен технично пара алғаның, кімнен воровской движение, бәрі мынау бәрі жауап береді ертең. Аяғыңмен қайқа бардың, қай клубта не қылдың, кіммен не қылдың, бәрі. Қай жерге картасыздың, қай жерге кальянчиктің, бәрі. Мынаның бәрі. Шын айтып жатырмын, мен күліп жатыр ғой, аят осыны айтып жатыр екен. Қай жерде не істегендің бәрін айтып береді ертең. Сонда Нұх, Алла тағала айтады, Нұх дейді. Сен жеткіздің дейсің. Мыналар жеткізген жоқ дейді. Қайсыңа сенеміз дейді ғой. Сонда Нұх пайғамбар, Раббым, куәлерді шақырайық онда деп айтады дейді. Оқты. Куәлерді шақырайық, кім куә? Мұхаммедтің үмметін шақырып берші деп айтады дейді Алла тағала. Алла тағала шақыртады дейді ғой. Талпа кетіп барады. Бағана 80 сап бар ғой еще. Қырғын басы бар, шеті жоқ адам келе жатыр ана жерде. Кімге баратсыңдар? Талпа не шешеді деген сияқты. Нұх пайғамбар. Нұх пайғамбарға барадық. Нұх пайғамбарға барадық қорғауға. Сонда Алла тағала айтады дейді, сендер қалай куәлікке өтесіңдер? Нұх қайда, сендер қайда? Нұх бізбен арамызда алейхиссалам пәленбай 100 ғасырлар бар. Қараңыздар. Соны сендер қақтан білесіңдер Нұхтың не қылған, өткен, өтпеген, аманатты өтемегендігін дегенде, ана ішімізден бір шустрый сөйлейді дейді. Қайсысы екен білмедім, ол осы жерде отыр ма, әлде басқа жақта жүр ма? Біреу айтады дейді ғой жерде, үмметтің біреуі. Раббымыз дейді, Раббымыз өзің жіберген кітаптан білеміз ғой деп айтады дейді ана қарасай. Құранда 114 сүре бар, соның біреуі не деп аталады? Нұх деп аталады ғой, алейхиссалам. Өзің жіберген кітаптан білеміз Раббымыз деген кезде, Алла тағала өзінің кітабына өзі қарсы шыға ма? Қане куәлікке өтіңдер деген кезде, Раббымыз мынау 950 жыл уағыз айтқан деп айтады екен ғой жағы. Мыналар өтірікшілер деп айтады екен. Қауымындағы бәрі өтірікшілер, Нұхты жала жауып осы шығынды құртайын деп жатыр. Сонда Мұхаммедтің үмметін куәлігі өтеді Құранның берекеті үшін. Қалғандарың қанекей бара қойыңдар деп айтады екен. Жаңа түгел қауым қаққа қарай кетті, сояққа қарай кетті. Айтпай ақ қояйық, атын қазір ол туралы айтсақ адамдар қорқатын болған ба бірден. Ол бар ғой.